うん。<music> бағдарламасының бүгінгі шығарылымында көретіндеріңіз 10 жасар балам бар үйде оқушы деген соған қарамай алып қашып кеткен жоқ жоқ полиция шақыр. жоқ жоқ полиция давайте шақыраық шақырыңыз шақырыңыз Заңнан қашып жүрген адаммыз ғой полиция ы отыз жастағы айдана бақанова ба, қашқын күйеуімді іздеймін дейді баланың әкесі сол ғой мен ешкімнен туған жоқпын кімге арнап туған жоқпын көшеде жүріп туған жоқпын ұрысып үйге кетіп қалса үстіне қатын әперіп мойындай ма мойындамай ма это его проблема күйеу балаңыздың есімі ба екінші білмеймін даже танысқан да жоқ отыз жастағы әйел баласы он жаста ол қалай алдамады өзіміздің қателікті мойындамай біреудің қателігіне ақыл айтқанға асықпыз да баланы мойындап отыр ғой ол толығырақ бүгінгі шығарылымда кеш жарық қадірменді көрермен жетінші арна эфирінде қыздар ай бағдарламасы редакциямызға жаркент қаласының тұрғыны айдана бақанова хабарласты келіншек бір жастағы бөбегінің туған әкесін іздеп таппай жүр бірнеше ай бұрын үйінен шығып кеткен күйеуі не алимент төлемейді не баласын іздемейді деп күйінеді алдымен экранға назар аударайықшы естімеген елде көп жаркент қаласы маңындағы еңбек шауылының тұрғыны айдана Баханова он жасар баламның барына қарамастан бөтен еркек алып қашып кетті дейді алайда біраз уақыттан кейін ойыны әлгеркек айдананы керексіз зат сияқты тастап кете барған бір баламның барына қарамастан баламның бар екен біледі өзі көрген соған қарамастан апарып алып қашып кетіп үйіне апарып түсіріп содан кейін жауапкершіліктен қашты қашып енді қашып кетті бірағынан. айдана жігіт жай кетсе жыламас едім аяғымды ауыр қылып абыройымды төгіп кетті деп егіледі аяқ астынан кетті де да қалды солай тастап кеткен адам ештеңенің несі жоқ тастады да та кетті қашып ешқандай себебін де білмеймін не үшін кеткенін қашты да кетті қиналып қалған мен қашан босанғанша жыладым артынан барсам анау қашып кетті есіктің бәрін шегелеп ештеңе жоқ үйдің бәрін шегелеп қашып кетті бұздырып со ауылдағы адамдарға бұздырып есікті сөйтіп кіріп алдым отыз екі жастағы келіншек өзін алып қашқан жігіттен шекесі торсықтай ұл туып алған бірақ көзден ғайып болған күйеу жігіт ізбасарын мойындамай жүргенге ұқсайды баланың әкесі сол ғой мен ешкімнен туған жоқпын күлге арнап туған жоқпын көшеде жүріп туған жоқпын Өз, өзі өзі қасымда жүріп аяғына келнде сегіз ай дегенде қашып кетіп отыр маған днк төлеп бер деп айтты днкны көрсет деп айтты сонда баладан күмәнданып отыр ма білмеймін ғой баладан күмәнданып отырған шығар өзіне ұқсап тұрған көріп тұран, тұр баланы бала өзінікі екенін біліп тұр өтірік мені тындығып сөйтіп днк алып кел маған айдананың ендігі мақсаты өмірін қор қылған азаматты тауып оны заң алдында жауапқа тарту қатты қиналып кетсең білмеймінні көмек болатын шығар студиямызға айдана бақановаға араша сұрап оның әпкесі гаухар бақанова келіп отыр шақырамын сәлеметсіз бе қош келдіңіз күте қойыңыз өзіңізбен танысайық жақынырақ иә мен атым гаухар айдананың әпкесі болам. туған апкесі боласыз туған әпкесімін мхм үйде нешесіздер бір ұл үш қыз болғамыз, әніміз қайтыс болып кетті үш mm -hmm. қыз ғана қалдық сол айдана сіңілімнің мәселесімен кеп түредім. бірінші күйеу анау болды оған қарамай не болды бірінші күйеуі енесі тоже сондай жақтырмай қатынның ана үйге кетіп қалса үстінен беріп бірінші күйеу солай болды оны өкімет алиментке қосып берді алимент жиырма мың теңге бір айға екі блок памперс де бала бар иә бір бала бар оған қарамай жүріп мынау балам бар де он жасар балам бар десе алып қашып кеткен он жасар балам бар менің деп бірге жұмысқа қытайға кіріп жүрген сөйтіп жүрген кезде мынау алып қашып кеткен да енді жауапкершілігі жоқ бала туғызып алды да кетіп қалды даже түрінде де көргеніміз жоқ құдалыққа барамыз дедік мен мына жақта өзімнің де нем семьям жетісіп тұрған жоқ күйеуім сотталып кетті қиналып үйтіп бүйтіп мен бара алмай қалдым бірақ енелерім көмектесіп тұрады маған жақсы сөйтіп бара алмай қалдым сестраларым барған күйеу бала жоқ қашып кетеді демек айданада қазір екі бала болып тұр иә екі бала біреуіоны күйеуі алиментін төлеп жиырма бес мың ба өкімет қиып берген ол неге жетеді жиырма бес мың үкіметтің қиып берген ақшасы қай күйеуі бірінші күйеуі төлеп отыр ма иә төлеп отыр некеде баласыменен бәрін соған қарамаста мына бала алып кеткен балалы келіншекті алып қашып кетк иә алып қашып кеткен жұмыста бірге барады қытайға бірге кіреді жұмыс істеп товар тасып жүрген танысып он жасар балам бар үйде оқушы деген соған қарамай алып қашып кеткен бала туғызып алып қашып жүр он жасар балам бар оны айдана жасырған жоқ айтты он жасар балам бар оған қарамай алып қашып кетті жоқ жүріп жүрді ме енді бұл жүрген жоқ қытайға бірге кіріп таныс аяқ астынан келіп алып қашып кеткен енді айдана жас қыз емес қой алып қашатындай енді алып қашып апарып орамал салып болса не істейді мен бағам қағам аяғына жығылып ойбай деп демек айдана көнді ғой ұнатып отыр ғой бұл еркек ұнатқанда енді не істейді барды да келін болып түсті жоқ он жеті жасар кішкентай қыз емес қой айдана деген сіңліңіз дұрыс па енді оны алып қашып ватса демек олардың өздерінің бір договоренностьтары бар ғой ну не знаю бірақ та бтғызып бала туғыз балыпта қашып кетті қанша келіссе де келіспей алып қашып кетсе де бала туғызды ма қарау керек қой бірінші беді? Ё, бірінші күйеуімен жүріп жүріп үйленген бірақ енесі ұатыңызғой иә екеуі кішкене ұрысып мамасы кішкене мынандай айдана ұрысып кетіп қаса, үстіне қатын алып береді екі қатын алып береді қалай ол білмеймін мынау тұрмайтын қатын тұратын қатын әпер деп қатын деп. әперді иә айдана қайда қарап отыр қалай тұрады ол жоқ айданы қайда қарап отыр айдананы бар жүгір үйіңе кейет байымен қосып баласының басын оқытып баласы екеуін бір сөзі бір жерде сен тұрмасаң ғой бала деген өскен кезде тауып келет шешесін әкесін қауқар, мен үшін бұл жағдай мүлдем болып болыватыр қымбатты сарапшылар он жастағы баласы бар әйелді осылай алып қашып кету деген жоқ мына гаухар мынаны айтыңызшы бірінші күйеуімен некеге ресми некеге тұрып иә ал енді қазір сіз дұрыс бауырыңыз содан кейін сіз айтып отырсыз басына орамал салды деп егер ол қаламаған болса қазір біз 21 бірінші ғасырда тұрамыз Ары жазса оны алып кетеді және сол кезде оны жауапкершілікке тартады осы күйеуімен некеге тұрды ма бұл күйеуімен тұрған жоқ некеге неге тұрмады сегіз ай тұрып неге некеге тұрмады білмеймін неғып тұр мағанын вот міне көрдіңіз бе адам өзінің өміріне өзі жауапкершіліксіз қараса оның соңындағы нәтиже осындай болады мына жерде жаңағы жүргізуші әсел ханым өте жақсы айтты ол он жеті жасар қыз емес деп ана аузы күйген үріп ішеді деген сөз бар кішкене жан жағын ойлау керек еді немене оны басына орамал тартып оны қайтып келді деп айтатын жағдайда емес қой ол есік көрді артында он жасар баласы бар мынандай қазақта сөз бар парасатты әйел дейді тұтас елдің бақыты дейді ол не деген сөз ол дұрыс ұрпақ тәрбиелеп өсірсе сонда ғана оның бақыты алдынан шығады ал, содан Қатес. кейін бері қара ана бала қайда тұрды бұл күйеуге шыққаннан кейін пока күйеуімен әкесі әке шеше жағында айдарлыда тұрды бірінші күйеуі жағында тұрды айдарлы, ма жоқ өзінің айдарлыда ана, мен бағанын, айдарлы да тұрды анаумен ұрысып қайда тұрды ол менің шешемнің қолында тұрды міне көрдің ба бұл жауапкершілік жоқтың ең бірінші сипаты осы бір баланы анда тастайды бір баланы қырға тастайды бір баланы сайға тастайды сосын ертең анандай жағдайға келгенде ана өзінің неме зейнет жасына келгенде өткендегідей көздерінен сорасы жылайды баламның жаны ашымайды деп қыз бала алданып қалады өзіңізде қалай алданады ол кешір отыз екі жастағы әйел баласы он жаста ол қалай алданады ол сол өмірінің бәрінде мен алданып қалдым деп көрінген жерге баласын туып осылай тастап кете берсе енді біреуі кетті біреуі жақсы деген шығар әйел адамға ең басты неде құндылық ол баласы содан кейін еркек еркек табылады дегенді сті ғой ханым сізге сұрақ қоюға бола ма енді мына жерде сіңліңіздің жасаған дұрыс емес болып тұр ғой енді алып қашып кетті бағам қағам деді енді бір семьясы дұрыс емес болды екіншісі дұрыс болады деп ойлаған шығар мен де сіңілімді жаман деп отырған жоқпын ол келді сүйем күйем деп келді отырды алды орамалын тақты құдалыққа келді енді келіп баланы тудырып қашып кету не деген сұмдық ол ыы гауһар ханым енді қазір деген мына жерге еріккеннен келіпотырған жоқсыздар ғой сіздер қазір осы жерден қандай нәтиже шығарғыларыңыз келеді қандай мақсатпен жауапкершілік алып баласына бір жағдай істесін қашып жүре бере меқтұрадвокаттарға жиырма мың теңге деп алимент жазып береді ол жиырма мың неге жетеді кішкене жауапкершілік болсын соны кішкене қадағалап гауһар ханым ыыы ә, саламатсыз ба сізге сұрағым болып тұр енді сіздер жиырма мың теңгені асынып тұрсыздар бірақ қазір білесіз заңды тұрғыда балаға алимент одан артық берілмейді мынандай стрессте жүрген адам емшектен сүті де шықпайды смесь береді памперсінің өзі жеті мың сегіз енді неге жетеді сол барлығын түсіндік басынан бастап өзіміз түсінуге тұрсақшы иә ә, күйеу балаңыздың есімі кім екінші білмеймін даже танысқанда да жоқ құдалыққа келді қан, біз болмай қалдық қалай онда сіз онда оны күйеу бала деп атай аласыз енді анаған бала тудырып отыр күйеу бала біз барамыз жоқ болады біз өзіміз алматыда жұмыстамыз мен үш қыз оқытып отырмын үлкен қызым студент сонда ол қыз қалай тұрмысқа шықты алып қашқанда шықты мамамдар біледі мен дата бармадыңыздар ма бір ат қуып барды жеңгелерім барды менің қатысым жоқ просто алматыда мен өзім үш қызыммен әлек болып жүрмін сонда мына бала туғанша сіз үйіне барған жоқсыз ба жоқ бардық біз жаркентке бала жоқ болады күйеу бала жоқ болады үйде негізі біз қоғамда біреудің қателігін өзіміздің қателікті мойындамай біреудің қателігіне ақыл айтқанға асықпыз да сол әңгіменің фавориті мына жерде формуласы болып отыр да жоқ -жоқ, жоқ. Жоқ, ә, қатал тағдыр жоқ -жоқ. сұм тағдырды да обсуждать етуге менің де мына жердегілердің құқығы жоқ бірақ белгілі бір деңгейде сізге көмектесу шарасында сізге пікір айтуымыз мүмкін енді сіздің қазіргі мақсатыңыз бойынша сізде қазір мүмкіндік аздау бұл жерде бір ғана мүмкіндік бар сіздерде қалай деңізші ә, сіздер қазіргі таңда ана екінші азаматпен өзіңіз жеке сөйлесіп көрдіңіз ба, жаңағы екінші некедегі ыыы ә, заңсыз жігіт күйеуі ол бала бүйтіп айт кеше мен жұмыстан кешігіп қалдым үлгермей қалдым сен сестраның қасынан квартира ал мен квартираның ақшасын төлеп берем, и жұмыс істеймін ол бізге баланың қасымыздан квартираны әберіп қойып жауапкершіліктің бәрін бізге тастап кетіп қалайын деп тұр ғой тағы да кө... ұстатпай кешіріңіздер қатты сөйлеп кетсем артын ұстатпай кетіп қалайын деп тұр ғой тағы да сіңілің қасында тұр сіңіліңнің қасында жүр деп айтқан мен саған квартираның ақшасын төлеп беремін и қалған болды ау мен бізге жауапкершілікті мен күйеуім екеуміздің қасымызға тастап кетіп қалайын деп тұр баланы бізге артып тастап кетейін деп тұр алиментті қалай емес жазасын алсын полный қалай қиналып қалдырық біз бізді қалдырып кетті қалай сол жазасында алсын ол бізде еркектер өте әлсіз болып бара жатырмыз да ә? біз yeah. мына шалбар кию деген статусқа кейде бір сәйкес келмейтін істеріміз бар сіз онсыз yeah, да босаға көрген қызсыз не сұят нағыз еркек болса қашып кете ма осылай ұят yeah, қой мынау дегенің ол сізге қайтадан қосылмайды ол сізге қайтадан келіп күйеу болмайды сіздің балаңызға әке болмайды қашқын күйеуді іздеймін 32 жастағы айдана баханова өзін жүкті қылып тайып тұрған адамды іздейді келіншек әлгі еркекті заңмен жазалауды көздеп отыр оны ер азамат деп атауға аузым бармайды деп ашуға мінген кейіпкеріміз бүйрек әкеден әлеумент өндірсем деген ойын айтып отыр біз жалғастырамыз көрмедім дейді ғой білмеймін дейді ғой күйеу баласы туралы мәліметі де жоқ қараңызшы экранға мынау ма иә ғана көрсетеді қайсы ақтағы ма аха суреттен ғана көрсетеді а мін міне мынау осы жігіт па иә yeah, фотодан танимын видео өз баласынан бағай, басын тартып жүр иә yeah, қашып жүр қашып жүр Қас. бірақ сіз бұл кісі туралы көп мәлімет білмейсіз білмеймін сестренкам айтты мені сүйем күйем деді мен қалдым осыған тұрдым деді mm -hmm. алып қашып кетті тұр. ондай болса мен сіздің сіңліңізді шақырайықшы Шақырық. иә yeah? айдана ортаға келіңіз сәлеметсіз ба yeah, көзіңізге тіпті жас келіп отыр екен иә yeah, сырттан тыңдап отырмын мысалы оның мен алиментін ғана емес жазасын алсын ба? қалай қиналып қалдырып, бізді без, қалдырып кетті қалай сол жазасында алсын ол тек алимент үшін ғана емес ол әлимеін өлсе де бәрібір төлеткіземін мен оған алимент төлесін басқасында жауап берсін қалай алдады намаз оқимын деп тұрып бес уақыт намаз оқып алдаған адам ол некеге тұрған жоқсыздар ма п араларыңзда иә тұрған жоқ қашып Құманша? жүрді иә yeah. мұсылманша неке ғана бар yeah. uh -huh. бар иә мұсылманша неке бар болды мен жауап беремін қашпаймын деп намазын оқып өзінің аузына алласын алып сөйтіп жүрді ғой мен оған жай алдана салған жоқпын а неге заңды неке қидырмадыңыз мен сонша айттым бәрі қарсы болды үйінде өзі де қашып қарсы болып сенде мынаны айтшы оның бұрынғы бұрын некесі болған ба бұрынғы болған екен иә баласы бар ма жоқ па иә бір қызы бар деп ә, оған алимент төлей оған да қашып қашып білмеймін қалай сотқа беріп сөйтіп әйелі әрең төлеткізіп жатыр сен бері қарашы соның бәрін көріп тұрсың артыңда ана балаң бар сен неге ресми некеге тұрмадың жоқ мен оны кейін естідім ол қашып бірінші баласынан қашқансен ә, естімей ақ қой сен сен ы бәрібір үйленгеннен кейін некеге тұру керек екенін білесің ғой иә білемін ғой енді қашса не істеймін бірге иә yeah, мен ол кезде аяғым ауыр амалсыз уже қалдым жоқ, мен. енді жарайды оның бәрі кетті енді сен мынаны айтшы сен бір баланы ана бір бір күйеуден таптың ол әке шешеңнің қолында қалды екінші балаға аяғың ауыр сен жаңа айтып отырсың жас қыз емеспін деп мына жерде жаңа спикерлер айтып отыр ақыл айту ол оңай деп иә бірақ дұрыс ақылды тыңлау керек деп айта, ойлаймын мен yeah. себебі осылай ойнап жүріп от басасыңдар да сендердің сол ақымақтықтарыңнан мына бала страдать етеді yeah. жалғыз бастана ретінде айтқым келіп тұр менің қазір бір қызым бар және мен әлі осы қызымды жеткізбей тұрып мен бірінші өмірден көрген қорлығымды екінші рет қайталамау мақсатында тұрмыс құруды мүлдем ойламаймын yeah. менде сұрақ сіз неге тұрмыс құруға бел будыңыз басыма тиді деп мен де жүрдім он жыл жүрдім мен сол кезде тиіп кетпедім ба біз өкінішке орай қоғамда мен өзім ер азамат болсам да бізде еркектер өте әлсіз болып бара жатырмыз да иә yeah, біз шалбар кию деген статусқа кейде бір сәйкес келмейтін yeah, бар. бұл қыздың осылай жағдайға ситуацияға түсуіне екінші тарап бар ер азаматта та кінәлі өкінішке орай бізде қазір көп деген ө, ситуацияда шырылдаған ана көп көп шырылдаған анада жаңағыдай сауатсыздық көп бірақ соны шырылдатып жүрген ер азаматта намыс жоқ та ол, ол ер азамат еркек болатын болса ол күндіз түні жұмыс жасап осыны алды ма бірге тұрды маспчайдананы ма? түсіну үшін айдананың бұл жігітпен қалай танысқанын бәрін біліп алайық иә өзінен ол жігітпен есімі кім болатжан оның mm -hmm. қалай таныстың қалай сені ұрлады қалай ол, болды бәрін айтып таныстық мысалы біздің ауылда өзіміздің ыыы ә, сол жерде жұмыс істеп жүр ол трактор айдайтын өзі mm -hmm. сонымен ойбай жақсы деп сөйтіп енді көріп жүрген танысып содан кейін ол, ол маған... маған жақсы деді оны біреу жақсы деген шығар мақтан енді сол ауылдағы кісілермен бірге жүрген кісілер айтты ғой mm -hmm. содан кейін жарайды енді ол өзі танысуға танысайық менімен деді маған танысайын деді танысып жарайды деп ыыы бірақ үйленемін деген ол ойда мүлде жоқ болған өзі маған алда мен сені үй жағымды көрсетейін мен алдамаймын ол алдын ала білді иә балаң бар екендігін бәрін білді иә үйімізге келіп көек ә, нене түсірдік анау трактормен жұмысын жасатқызғанбыз бәрі келіп көрді үйден шайымызды ішіп өз қолыма алм иә солай болды қамқор болблады балаңмен қосып аламын мен, мен, қос, мен алдамаймын деп намаз оқимын деп солай алдады өзінің ажырасқанын сол кезде айтты ма айтты иә айтты мен алда мен болды тұрамын деді әке мен ә, ешкіммен сол кезде таныстың ба иә yeah, сол кезде таныстық таныстыруға апарамын деді да ол кісілер алдап алып қалды сол жерде орамал салып енді жарайды деп Бір алма иә yeah, бір көргеннен мен еш Бір бір алып қалды орамал салып соданкейін амал жоқ енді бірге Ол да ұр, мыс, бұ, бұ. бір біріңізді танымайсыздар ғой жай ғана көп таныған жоқпын мен бір і бес күн бір ары кетсе сөйлескен шығармын бес күн. ол мен оған үйленемін деген ойым жоқ Бар жарайды үй жағымды көрсетемін маған сенбесең деп сөйтіп намаз оқимын мен деп сөйтіп алдап апарған адам үйіне апарып осылай түсіре қалды бізде қашуға үйден бел буамын ғой енді қашайын десем ол уже орамал сапып тастағаннан кейін енді үйіме қайтып барған маған ұят болды мамама несі ұят Он yeah, сіз онсыз yeah, да босаға көрген қызсыз не ұят тағы да ұят қой қызы тағы қайтып кеттідыойладымтғда сөйтіп қалмасын деп нағыз еркек болса қашып кете ма осылай ұят қой мынау дегенің еркектердің осы әдеті алады әйелді баға алмай қалса қашып кете салады бірақ мен ажырасқаннан кейін омалып жерді жағалап қоқыс жағалап жүрген келіншек көрген жоқпын өзіңізді қолға алыңыз жұмыс істеңіз балаңызды садикке немесе үйде отырған әпкеңіз егерде үйде отырса беріңіз бақсын сіз ақша тауып жұмыс жасаңыз бұл ер азаматты күтпеңіз бұл еркек емес бұндайлард деп аы заңдық көзқараспен қарағанда бала он жасқа толғанша ол өзінің пікірін айтпайды сенің балаң он жаста екен сен балаңнан бір ауыз сұрауың керек еді балам мен осы тағы да мына жақта отау құрсам мен дегенде сен сұрадың ба соны бәрн сұрадым мен баламнан ештеңе жасырмай біз жақсы баламмен сөйлесіп бір не біріміздіалп қашқанан кейін сұрадыалып қашқаннан кейін мен оның алдында өзімде ойым болған жоқ жаңа сіздерге айттым ғой үйленемін деген ойымда да болған жоқ меніңқклгнен енді болты мама жарайды барсаңыз барыңыз бақытты болатын шығарсыз деді балаң солай айтты ма сғаны а сосын сен барған күннен кейін міне сегіз ай тұрғанда сол баланы бір күн алып бардың ба сол үйге алып бардым бір екі рет алып барғанмын аха иә бір екі рет алып бардым жоқ енді да кім айдана сен мынаны түсінші сені ешкім кінәлап отқан жоқ мына жерде жаңа айтып отыр ғой әйелдерді кінәләйді еркек бұл жерде реально болыабұл жерде кінәні іздеп отқан жоқпыз жіберген қателікті қайтып қайталамаудың жолын қарастырып отырмыз солай деп түсінуіңді сенен сұраймын құрметті спикерлер мен мына қарындасыма жаным ашып отыр енді сен бізді кешір мына жерде белгілі бір деңгейде қателік ыыы ә, кешіріңіз сіздікі жаңа бірінде мен екінде, субъект за... болды ғой енді ғой ғойөініп тұр ғой мәселе бар қатал тағдыр бар жаңа ғана атап өттім біреудің тағдырын ақыл айту оп оңай әйел адам болғаннан кейін былай ғой жағдай әйел адам болғаннан кейін әйел үнемі үміттенеді ол шынымен де сеніп қалды бір бақытты болғысы келді отбасын құрғысы келді ол сөйтті дағы барды ол жерге ә, аланың алланың атымен ант етті намаз оқимын деді мен сені бақытты қыламын деді сөйтті дағы ол бір жаңадан бір қайтадан бір отбасын құрып бақытты әйел болып дүниеге бала алып келгісі келді бұл жерде бұл ә, қыздың барлық кінәсі сол ы ә, еркек адам сол ант суды ішіп отырған сол сөздердің бәрін беріп отырған еркек адамды жауапкершілікке шынымен де тарту керек қолынан келгенше істесін ол сізге қайтадан қосылмайды ол сізге қайтадан келіп күйеу болмайды сіздің балаңызға әке болмайды сіз одан үмітіңізді бірден өзіңіз жоқ мен ә, оны ә, сіз сіз онымен қайтадан бірге отбасын ары қарай жалғастырып бақытты болып кете алмайсыз сіз соған сенуіңіз керексіз айдана сіз айтқандай қашқын күйеуіңізді ыы ә, біздің редакторларымыз іздеді ол туралы ақпарат жинады ол кім танысайықшы дулаев болатжан ташболатович мың тоғыз жүз сексен төртінші жылы төртінші қарашада жаркент маңындағы дарбазақұм ауылында дүниеге келген заңды некеден бір қызы бар қазіргі уақытта қай мекен жайда тұратыны қайда жұмыс істейтіні белгісіз Ған. осылай ғой иә иә осылай бұл кісі туралы ақпарат рас па рас осындай ғана қазір белгісіз қайда тұратыны белгісіз иә yeah, біздің тұрған үйімізді шегелеп ешкім тұрмайтын қылып қашып кеткен рас жоқ қашқанына қанша болды бір жыл болды міне бір жыл. жылдан асып кетті жоқ қалай қашты сон сонда қашты, қашты, қашты негізі сізге айтқан қашқа... жоқ по ажырасайық бірге болықдеп ондай ештеңе айтқан жоқ мені ойдан жоқ өзінен өзі жүр мамаң үйіне апарамын деп өтірік алдап алып келіп отыр балаңды медресеге оқытамын деп өтірік алдап мені баламды салып араға сөйтіп алып келді мені аяғым ауыр қылып алып келіп өтірік жоқ сылтау мен машинасына түспей қашты да кетті сол бойынша кеткеннен кетті <тас> артынан мен барып едім <тас> <тас> есігіміздің бәрін шегелеп кетіп қалған қалай сонда сізді аяғыңыз иә солай тастап кетті yeah, мен үйіме барамын мамама барамын деп айтқан да жоқпын жүр мен балаңды медресеге оқыта жаңағы үлкен баламды медресеге оқытамыз деп өтірік мені алдап соны сылтау қылыпбір ұрысып қашып кетті ма жоқ просто ұрысқан жоқ мына біздің алдымызда мысалы үйдің алдында өзен болған иә өзен сол жерде суды көпірді су шайып кететін ылғи сонымен жаңа бір шетін шайып кетті анау көпір құлайын деп тұр иә yeah. о ар жағына өткелден машиналар өтіп жатыр ары бері mm -hmm. сол жерден өтіп үйге апарудың орнына ана көпірдің қасында тұрып алды сен барып кел мен қазір мына көпірге түсіп кетемін деп өтірігін айтып сол бойынша бізді түсіріп кетті қаш Біздің үйімізді шегелеп ешкім тұрмайтын қылып қашып кеткен рас ол мойындай ма мойындамай ма это его проблема жоқ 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 ондай полиция шақырмы жоқ полиция авайте шақырайықшы шақырыңыз шақырңыз заңнан қашып жүрген адамыз ғой давайте полиция учасковый шақырайы шқыңыз машинасын түсіріп а ай термейіз жоқ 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 оқ бас тартып отқан жоқ қой баладан баланы мойындап отыр ғой ол айдана сіз біздің редакциямызға хабарласқаннан кейін біздің тілшілер әлгі сіздің күйеуіңіз деген Полат Шан Тулаевты іздеп тапты қандай жағдайда тапты ол не деп бізге жауап берді материалдан қарап алайық саламатсыз ба болат иә ба жауабы түсті біз журналистерміз жоқ жоқ полиция шақырмаыз ж о полиция давайте шақырайықш шақырыңыз шақырңыз қашып жүрген адамсыз ғой полиция участковый шақыраық машинасын тр о а термейсіз журналис жо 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 жолд жоқ сіздің жоқ журналист теруге жоқ түсбеймін мен түспеймн оны спи жо жоқ машинасын қазір не бол сразу давай машинасын сәлеметсіздер ме сәлем назерке назерке мына жерге келсеңіз не болды біз үшін түк түсініксіз түнгі ә, уақыт күйеуін таптың иә біз... отырды да кетті біз бұл кісінің күйеуін жаңағы қаланың осы алматы қаласының бір ә, мекенжайынан таптық сосын жаңағындай сөйлесуге ниеттенген кезде ол бізден мән жайды естей сала өздеріңіз көргендей қашты ол жай жоқ сол енді қараңғы жаңағы қараңғы кезде түсірілді ғой біз оны кешке дейін аңдып жүріп сол кешкі сағат сегіздің шамасында таптық сол кезде мені жаңағыдай күш маған күш қолданып итеріп мен тіпті анау өздеріңіз көріп тұрсыздар аяғымды басып кете жаздады көлігінің дөңгелегімен енді өздеріңіз көргендей бұл адам болды қашып маған қол көтерді ма сондай кәдімгідей иә екі үш рет итеріп жіберді енді бұл адамнан түсінікті өзі журналистерден қашып жатқандықтан мына қызға мүлдем ешқандай байланысқа шықпайтыны сосын таңғалатыным егер қандайда қандай да бір кінәсі демей ақ қояйын бір кемшілігі өзінің бір қателігі болмаған адам Ө, санасы бар адам өзінің жөнін айтпай ма бізде мына бағдарлама түсірген кезде міндетті түрде екі тараптың шындығын біз ашқымыз келеді өйткені жаңа айтады ғой шапалақ бір алақаннан шықпайды деп сол себепті мүмкін бұл қыздың да өзінің бір жаңағы қателіктері жіберген болған шығар деген мақсатта біз екінші тарапты да тыңдауға міндеттіміз мына жерде айта кететін бір жайт өздеріңіз көріп отырсыздар әпкесінде өзінде. қарапайым отбасынан шыққан өте жуас жаңағы өздерінің құқығын қорғай алмайтын ә, заңнан мүлдем хабар жоқ қыздар екенін айтқым келеді неге десеңіздер Ә, бұл жаңағы жігітті іздестіріп осы уақытқа дейін бұлар заңға жүгініп көрмеген ақшамыз жоқ деп ойлайды біреуге барса жаңағы адвокат юрист жалдайын десе ақшалары жоқ ол ол бір одан кейін мысалға айтып отыр үйде жалғыз ер азаматтары болған егер сол тірі болғанда қазір осы қыздардың құқығын қорғап жаңағы жігітті жағасынан алар еді ә, сотқа сүйрер дегендей ол жігіттің өзін мынау ә, саяхат автовокзалының маңайында белгісіз біреулер пышақтап кеткен сол кездің өзінде бұлар соны қудалатып жаңа қылмыскердің кім екенін іздемеген адамнан сіздер енді ойлай беріңіздер адамы өліп отырғанда қимылдамаған отбасы қазір алимент үшін бұл жүгіріп жан жаққа барады деп ойламаймын сол себепті Алай сонда де, қылмыскер еркіндікте жүр ме иә табылған жоқ қылмыскерді іздемегенде енді өздеріңіз әкесі жоқ бұл қыздардың ә, келесі мақсатымыз не қадамымыз қандай болады алименттен жалтарып қызды осындай күйге түсірген азаматты ә, заң алдында жауапқа тартудың алғашқы қадамы деп білу керек бағдарламаның мен жалғасы болатынына сенімдімін әлі де барам іздеймін бұл жігітті жаңағы бізге айтпақшы да мықты заңгер кісі келіп отыр қазір ә, айданаға толықтай көмек көрсетеді сол кісінің арқасында біз Розыске берейік деп отырмыз бұл жігітті өйткені заңнан ешкім қаш құтыла алмайды біз қашып жүрген адамды... назерке кешір бұл жерде ешқандай ондай шапқылаудың қажеті жоқ алиментке мен айтайын деп отырғаным ана жаңа көрсеттіңдер бірденке ауыл деп сол тіркелген орны ма оның жаңағы борышкердің иә yeah болды сол жерге барады да сотқа барады да ана жерде сот бұйрығы деген тұрады алиментті өндіру үшін берілетін сот бұйрығын шығаруға арыз деп соны көшіріп жазады да бұл бірақ соны ең басты днк сараптамасын жүргізу керек днк сараптамасы болғаннан кейін бұл алимент өндіруге береді ғой жаңа тұратын орныменен одан сот бұйрығы шыққаннан кейін оны апарып ыыы не сот орындаушыларға өткізеді розыскіні солар өздері береді ен бәрімізді бүкіл отбасымызды жерге қарат кетті айна айналайын сен кешірші вот қарашы мына жерде де не нәрсеге болса да адам ана көзін ашып неден басталды немен бітті деп соған қарау керек жаңағы субъективный болмас үшін объективный болу үшін әділетті болу үшін ол сенің көзіңді байлап алып кеткен жоқ оны ешкім не дейді ана ақтап отырған жоқ керемет екен деп ол істеген жауабына өзі жауап береді істеген қимыл әрекетіне мына жерде қазір сен ана балаңа алимент өндіру үшін сен не істеуің керек днк ны өткізуің керек сот бұйрығын шығаруың керек судебный исполнительге өткізуің керек одан кейін ол уақытында сол екі айдың ішінде орындалмаса міне сол кезде подключать ету керек кезде сіз айтыңызшы бірінші не істеу керек айдана Қазір, қадам денка... қадамымен қысқа да нұсқа қадам қадамымен мен айтып отырмын ғой бірінші днк сараптамасын өткізу керек ол бас тартып оры... отқан жоқ қой баладан. А? а баланы мойындап отыр ғой ол табуымыз керек емес пе қай жерінен аламыз о таппайсың қайдан табам мен сендер ешқандай мына жерге келгенде ештеңкені түсініп отқан жоқсың айтты ғой журналистік зерттеу бойынша біз оны таптық деп міне сен егер соны жаңа айттым ғой алимент өндіруім керек ол жазасын алуың керек деп алиментті өндіру үшін алдыменен соны днк сараптамасын өткізу керек мандеп бере салатын адам көріп тұрған жоқсыңдар ғой сен келіп отырсың ғой мына хабарға саған соны көмек берейін деп отыр емес пе осы ұжымднк өткізе аыдрм болды ғой болды днк дедік екіншіек днк шығады Қым. оның әкесі екендігін дәлелдейді заң жүзінде болды тегі беріледі ол мойындай ма мойындамай ма Қым. это его проблема сол мен сараптаманың барасында сот бұйрығын шығаруға арыз жазасың сот бұйрығы шығады сот орындаушысына апарып бересің ол жұмыс істемей ме тұрақты жаңылдегі жердегі тұрған несімен айлық көлеміменен ә, ә, вызсыскать етеді егер оның басында имущество ба, жоқ болса жаңа сен айттың ғой ба? үй, үй бар басында үй бар ма үйі бар бір емес екі үйі бар ол туыстарына жазып қойған с көлігін бәрін өзіненді барған кезде сен соны айтасың бұны айтып отырған себебім оның өзінде ешқандай мүлік жоқ болып мүлігін жаңағыдай жасыру yeah. ә, жаңаға жаңағы ә, жасыру ә, үшін басқа біреуге жазған болса міне соны дәлелдеу керек болады сол кезде yeah. сондықтан сен алдымен алғашқы қадамдарды жасашы айналайын yeah. айтып отырған yeah. right. ал оны бірденнен алып оны үйту керек бүйту керек деге оны ешкім ақтап отқан жоқ енді не істейміз біздің қоғамда Сондай қашқын әкелер пайда болса, біз не істейміз енді? Біз ішіне кестей алмаймыз. Сіздер сояк сөзін сөйлейсіздер, ештенге істемейсіңіз оған. Мен созды сөйлеп атқан жоқпы, мен саған ұнадым дедім сіздер. Айналайын, олған ісімізді сіз сояк үлкен кісілерді алып келіп, мынау осылай тұрам деп айдап сияп, аңсуларды іштеді ғой кешіріңіздер ыыы енді айбаржа ханым қадам қадаммен бізге түсіндіріп айтты ғой қалай болу керек неден бастау керек енді тек әрекет қалды заңгер ханым сіз заңға хабарыңыз жоқ ау деймін заң өзгерген қазір еркектің түсінігі төсектен аса алмай отырған сияқты өкінішке қарай бұндай жағдайға басқа қыздар да ыыы түсіп қалмасын деп осындай сұрақтар қойып жатырмыз бізге көмектесетін адам бар яғни маман заңгер нұржамал мықтыбаеваны шақырамын саламатсыздарма жайғасыңыз нұржамал ханым сіз көмектесе аласыз ғой айданаға құрметті сарапшылар ә, кейбір ақпараттарыңыз дұрыс болып жатқан жоқ заңгер ханым айтып өтсем сіз заңға хабарыңыз жоқ ау деймін заң өзгерген қазір біріншіден екіншіден айдана ханым ә, шығатын жолдар өте көп ы ә, өйткені заң бәрімізге ортақ заңнан құтылатын ешкім жоқ жаңа сарапшы маман айтып өттіңіз ғой сіз ауданаралық сотқа жүгініп талап арызбен днк деп иә қазір қыркүйек айынан бастап білесіздер иә кәмелет жасқа толмаған мамаған сотқа қазір талап арыз өткізіледі ауданаралықта қазір қаралмайды і алимент те неке бұзу да қаралмайды қазір заң бойынша айдана ханым ә, бұл жолынан өзім заңгер есебінде көмек бере аламын сізге өйткені бұл бағдарламаға сіз келіп отырсыз үміт артып отырсыз бағдарламадан бір қалайда болсын осы дауыңыз шешілу үшін сарапшылар көмектесуге әрекет жасайық шығатын жолын әрине өйткені қысым көрсетуге болмайды өйткені бұл кісінің и тағдыры ә, түсініп отырсыздар оңай емес бізге айту оңай бар нәрсе сол себепте бірінші тарап қазіргі таңда сіздің айдана ханымыңызға хат бересіз сіздің атыңыздан талап арыз жазамыз талап арыз бойынша осы әкелік тануды анықтауға ер азамат жаңағы полат мырза иә қателеспесем болатханми ә? ә? дулаев, ә? дулаев мырза естіп отырсаңыз әлі де сіздің мүмкіндігіңіз бар өз еркіңізбен азамат есебінде келіп әкелік тануды беріп әкелік арқылы алиментті төлеп отыруға мүмкіндігіңіз бар ә? не болмаса сот арқылы біз шара қолданамыз әрине ы ә, днк арқылы жаңағы сараптама әкеліп танудан бас тартса қашқан жағдайда заң алдында бәрі жауапты сырттай шешім шығарылған жағдайда бәрібір судья оны сот орындаушы өз еркімен өткізеді баяғыдай жоқ қазір ы ә, талаптарға соттың үкімін беріп сот орындаушыға жүгіну деген жоқ қазір судья автомат түрде жіберіледі оны полностью қашып жүрсе де бәрбір бәрібір жауапқа тарту мүмкін дейсіз ғой иә әрине әрине ы ә, айырмашылығы жоқ ы ә, өйткені заң бәріне ортақ ер Ә, енді сіз айтып отқандай жаңа бағдарламада естіп отырмын бірге тұрғандарыңыз дәлел есебінде болады куәгер есебінде куәгерлеріңіз бар. бар сол себептен ол әкелік тану жүз пайыз деп түсінемін ә, біз, біздің практика бойынша қарап күнігі сотта жүргеніміз бойынша енді ә, сіздің әлде үмітіңіз бар бірақ оқысызге, ол ол ер азаматқа екі жолда жолы бар бірінші өз еркімен бейбітшілік жолмен келіп өз еркімен беруі алименттікті заң бойынша шешім шығарып алимент төлеп отырып баласын асырау ары қарай ол ер азаматтың парызы екінші жолы сот арқылы жұмыс жасаймыз ол кісіде ол кезде ер азаматқа қиын болады ертең күні мысалы соттың атқаруға шыққан жағдайда ол кісіде шектеулер жабылады біздің қазақстанның шегінен шыға алмайды одан бөлек жүргізу куәліктері тоқтайды оның бәрін сот орындаушы ары қарай жұмыс жасайды енді бізге айту оңай рамет демек сіз көмектесесіз әрине аха бұл бағдарламаның жалғасы болады және нәтижесімен біз сіздермен бөлісеміз деп үміттенеміз дәл қазір ә, бізде айтып өтті иә айдана бір емес бірнеше бір әпкесі бар екен ә, әпкелерінің бірі менің де айтарым бар деп бізге сұхбат беріпті арнайы тыңдайық тура екі қабат болып бала босанайын деген кезде сегіз айында ит құсап тастап кеттің есік терезеңді жауып тұрып қашып кеттің ол неде ол не қылғандығың мысалы қандай қай басынғандығың мысалы айдананы жетім деп жүрсің ба мың жерден жетім болса да оның артында туған туыстары бар оны далада қалдырмайды әкесі жоқ шығар жарайды осындай ұл балаға зар болып жүрген адам қаншама мысалы сен немене баладан кесірленіп тұрсың ба осындай бір бала мысалы ұл баладан мысалы ешкім де бас тартпайды сендер деген немене ұлдан бас тартып отырсың айдананың осы баласы сенің балаң екені рас оны дәлелдеген дегенде өзі сол үшін балаңа көмектесесің ешқандай көмегіңді аяма баладан балаға көмектесетін бол балаң 18ге толғанша ма қалай қандай жағдайда болсын білмеймін көмегіңді жаса Қа, біз енді бұны айдананы мысалы ешқашан далаға тастамаймыз сен немен тастап кететіндей оны немене басынып пайдалан пайдаланып тастап кететіндей ол саған тряпка қой мысалы бір сүртіп лақтырып жіберетіндей әлде ойыншықты адамның өмірі саған ойыншық па тағдыры мысалы кішкентай баланың өмірі тағдыры саған ойыншық па осы істеген істерің үшін әлі жауап бересіңдер баланы Ө, өзің қандай білмеймін қандай көмегін жасайсың баладан не неғылмайсың жағдайын жасайсың баланың айдананы мысалы далада қалдырып анау мынау деген әңгіме жоқ басын оң жоқ басынушы болма артында біз тұрмыз бұл қай әпкең бұл бұл қай әпкең айдана бұл үлкен әпкем ол үлкен әпкен. өзі, өзі келе алмады иә бір келе алмады е жұмыстары бар бала шағасы кішкентай сабаққа тасы бар бері Hmm. бір нәрсені айтқым келіп тұрғаны Өстен... да бұл жаңағы жерде бейбіт жолмен дейді әкелікті тану дейді а ол әкелікті тануға өз бейбіт жолмен келмейді ол қашып жүрген адам менің жаңадеі айтқаным вот заңгер ханым қазіргі кезде ең басты талап арызбен болсын бұйрықпен болсын алимент тү, ә, не бірінші днк жасау керек содан кейін ол ешқайда нете алмайды әкелік тануды менің мысалы ә, менің іс тәжірибемде болды әкелік тану деген өте ұзаққа созылады оны таба алмайды оның ол екінші тарап сотқа қатысу керек ол қатыспағаннан кейін оны шығара алмайды ол сені ана куәні әкелесің мына куәні әкелесің мен айтсам жаңа қысқа жолын айттым ол жерде мен мын әріптесіме айтайын деп отырмын мен білместіктен айтқан жоқпын бұған нақты қайсысы ыңғайлы мен сол жолды айттым мен осы жолда ы ә, бір жыл болды осы жолда істегеніме мен саған кішкене айтсам менің мына дауысым бұл менің профессиональный отпечаток дейді осы менің дауысым осы кім болса да біледі себебі қаншама адаммен жұмыс істеу үшін оны өзіңе қаратып сол сөзді тыңда үшін сенің сөзің соның құлағына жету керек сондықтан бұл жерде жаңа туған туысың болсын айналаң болсын әріптесің болсын міне келіп отырған осы ұжым болсын ешкім саған қарсы шабуыл жасап отқан жоқ сен ең бірінші соны түсінуің керек жаным осы жерде келген кісінің бәрінің де саған жаны ашып сен есін жинасын дұрыс жолға түссін бір қателікті қайта қайта жасай бермесін ал енді жаңағыдай қыып жаза ол қай кезде саған алимент төлемесе сол кезде анау соттың орындаушының қолына барып түскен кезде сол кезде ғана жаза тағайындалады шығармауға тыйым салуға болмаса соттауға дейін ол жерде бар қаралған жаза бірақ оған жету үшін алғашқы қадамды жасау керек сол қадам жасауға сен мүмкіндік бер көмек көрсетемін деп отырған кісіге міне заңгерді тағайындапты ғой портал қолдау керек болатын болса біз ага. тараптан мен көмектесуге дайынмын біздің медиа каналымыз ақпарат Еп, мақсат мырза рахмет үлкен сарапшы мырза мен айтқым келіп тұрғаны мен айбарша ханыммен де мақсатпен де ә, барлық сарапшылардың ойларымен келсем толықтай ә, айдана гаухар ә, сіздер бізге ренжімеңіздер өйткені біздің бағдарлама сіздерге тек қана жақсылық тілейді ә, жақсы болсын дейді сіздерге ә, көмектесу үшін біз шындықты білуіміз керек еді бұндай жағдайға басқа қыздар да ә, түсіп қалмасын деп осындай сұрақтар жатырмыз осылай басқа еркекке осылай алдан қалмас үшін бұл эфир арқылы көп адам ы ой түйеді сабақ алады деп үміттенеміз құрметті айдана ханым ыыы ә, алла қаласа соттың үкімі шешім шыққаннан кейін екі алимент алуға мүмкіндігіңіз бар бірінші сізді асырап бағуына бұрынғы жұбайына үш жасқа дейін өйткені балаңыз үш жасқа толмаған естуім бойынша одан 18 жасқа дейінгі алиментке екі алимент алуға мүмкіндігіңіз болады ешқандай өмірде заң бәріне ортақ демек екі күйеуінің де ыыы ә, алимент ә, беруі тиіс екі рет алимент төлеуге міндетті бір адам деп отыр адам. Қыздың өзінің асырауына, айдананың асырауына екі әлемен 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 әлемен. міндетті дұрыс дұрыс жалпы мына қашып жүрген адамның сіздер қазір ә, қандай адам екенін оның мінездемесін егер білгілеріңіз келсе сонда мүмкін түсіне жатарсыздар ол жігіттің мына қызға жолдаған дұғай дұғай сәлемі бар енді оны естіп қандай ұят мүмкін болса қоссаңыздар че там сағынып жүрсің ба же шынап жүрсің бе алматыға кел мен саған нашино разговор жасап беремін білесің ғой көңілін қалдырмаймын ғой мен қорықпасаңшы найзаны ұстаған кезде қашпаймын ғой сен қашпасаң болды ғой білесің ғой найзаны бірақ қашырамын ғой мен тоғыз айға айтып отыр мені сағынсаң алматыға кел мен саған түнгі әңгіме ұйымдастырып жіберейін ары сөздері енді жаңағы өзің білесің мен ешқайда қашпаймын қолымда ө, найзам бар дейді еркектің түсінігі төсектен аса отырған сияқты өкінішке қарай жиіркенішті қыздар өмірлеріңізге немқұрайлы қарамаңыздар біз бағдарламаны қыздар ай осы үшін ақт, атадық біздің мүддеміз қыздардың қыз келіншектердің құқығын қорғау және де ер азаматтармен үйлесімде махабатта өмір сүруіне үлес қосу біздің жаңа қоғамда жаңа қазақстанда әділеттілік орнауы тиіс деп есептейміз аман сау болыңыздар